Şattıkka bölenip duramız biz degen herkesten yen kızık setlerini izlegen gelinde Әзіл десек сіз менен шонale Көңілді күнге не жетер мұңайып көрсін бейікші бекерден бекер көрінде Қызықтаймыз жауына келіндер Әрбір атқан таңды күліп қарсы аламыз Көңілді біз қуаныштан ән саламыз Қызықтаймыз, қызықтаймыз біз Әрбір атқан таңды күліп қарсы аламыз Көңілді біз қуаныштан ән саламыз Қызықтаймыз, қызықтаймыз біз Қызықтаймыз біз, қызықтаймыз біз Қызықтаймыз біз, қызықтаймыз, Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер, сіздермен бірге қызықтаймыз бағдарламасы. Сіздер бізді сағындыңыздар ма? Біз де сіздерді сағындық! Ендеше қызықтаймыз бағдарламасының жаңа маусымына қош келдіңіздер. Иә, биыл барлығы жаңаша, жаңа әндер, жаңа әзілдер, жаңа сахна. Көп нәрсе жаңарған болса да, жүргізушілер әдеттегідей Барзабек Еркебұлан, Орал Ғазимарат және сіздердің қошеметтеріңіз. Қошеметтеріңіз! Иә, құрмет достар, жаз өтті, күз келді. Осы жаз біздің еліміз үшін қызыққа толы болды, е? Иә, мысалыға, өткен жазда болған футболдан Европа чемпионаты. Европа чемпионаты несі? Біздің қазақтар ол жерге қатысқан жоқ. Евроға біздің қатысымыз жоқ, Еркебұлан. Қалай қатысы жоқ? Қайрат футбол клубы Аршавин сатып алды ғой? Оның евроға қандай қатысы бар? 2 миллион евроға сатып алды. Ендеше, құрмет достар, көңіл күйлеріңіз евроның курсындай жоғары деңгейде болсын. Сіздермен бірге қызықтаймыз бағдарламасының жаңа маусымы. Біз бастаймыз, құрмет достар, кетіп! Қызықтай! Одна из главных новостей это было то, что после победы на Олимпиаде немножко изменился двор, где проживает Дмитрий Баландин. Случайность ли это или как? То есть Акимат случайно подготовился к вашей победе? Велоспорттанда алғанбыз штангадан талай, алғанбыз таңқалдардың сен, бірақ та чемпион Баландин, чемпион Баландин, жарыстан талай, алтын ала бер. Қастерлі алашымның, қорғаймын барасылы, намысын қолдан бермес, қазақтың баласы. Жастық шақтарын еске алып отырып шай ішкені. Негізі шай ғой. Демек біздің отбасыны біріктіретін негізгі фактор ол шай ішу. Мәселенің барлығы дастарханның үстінде шешіледі. Ардағым менің, жан жарым менің, жазылмасын біздің шабамыз мәңгі. Ағады батқан таңдарым менің, тек сені мен жаным арайлы сәнді. Дөнерге желание жоқ па әлі, брат?
Қалай қарайсыз дөнерден? Қайдағы дөнер? Сақалды не істеймін? 50 жыл бірге жүрген еді. Кішкентайдан бірге өскен сақал еді. Спорт, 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 ерліктің алаңы. Спорт, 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 ер жүрек жалауы. Спорт, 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 жастардың қалауы. Спорт, спорт, спорт. Сонымен қадірменді телекөрермендер, жаңа маусымның жаңалықтары жалғасуда. Иә, әрине жаздың ең басты жаңалығы ол Риода өткен Олимпиада болды, иә? Иә, сол Олимпиадада біздің қазақтың спортшылары талай жүлдеге ие болды. Бокстан да алдық, күрестен де алдық, ауыр атлетикасынан да алдық. Бірақ дегенмен бір бауырымыз жүзуден алтын алып, бүкіл әлемге сенсация жасады. Сонымен құрметті достар, қарсы алыңыздар. Қызық Таймс сахнасында қазақтың сары домалақ баласы. Сары домалақ емес, алтын баласы. Алтын баласы емес, алтын балығы. Құрметті достар, қарсы алыңыздар. Қазақстан тарихындағы Олимпиаданың жүзу спортынан алғашқы алтын жүлдегері Дмитрий Баландин! Дмитрий Баландин! Қошеметтеріңіз! Қызық Таңс бағдарламасында. Қошемет, ғаны. Мінекей, билеп қалай шықса да жарасады. Чемпион болдың ба, қалай шықса да жарасады. Мінекей, жаңаға біздің Диманың бейіне қарап, ендігері Дима емес, Димаш десек де болады, құрметті достар. Қошемет деп қояйық. Қош келдіңіз. Сізді көру біз үшін үлкен мәртебе. Ендеше, кешімізді мінекей қызыл диванды жалғастырайық. Уважаемый Дмитрий, қызылу дивану. Негізі, менің ойымша, бүгінгі кеште Дима деген сөз айтылған кезде, біздің көрермендеріміз әрдайым шапалақтан жарылу керек сияқты. Дима. Дима! Ну что ж, добрый вечер, Дима. Для нас огромная честь видеть вас в нашей студии на телепередаче «Қызық Таймс». Я думаю, своими аплодисментами наши телезрители и гости передачи передали свою любовь и признание к вам. Я просто сейчас очень сильно волнуюсь на самом деле. Ну, рассказывайте, каково это быть самым первым призером Олимпиады? Не просто призером, а золотым призером Олимпиады именно в этом спорте, именно по плаванию от Казахстана. Каково ощущение быть первопроходцем? Ну, во-первых, большое спасибо, что пригласили меня сюда. Очень приятно здесь находиться. Дима! У нас в программе негласное правило, когда мы говорим «Дима», зал просто взрывается в аплодисментах. Причем неважно, какой гость, да? Да, неважно. Сейчас приедет Хайрат Нуртас, мы скажем «Дима!». То есть это команда к позитивному настроению. Автоматически зал превращается в такую вот машину позитива и настроения. Да. Ну, в принципе, как и Баландин Дима. Дима! Ну, теперь отвечая на ваш вопрос, каково быть, наверное, первым олимпийским чемпионом в плавании в Казахстане, я не знаю. Это, конечно, большая честь, но в то же время большая ответственность, потому что я вижу теперь, что молодые люди и дети, они смотрят на меня как на пример, и я не могу, наверное, быть плохим примером, поэтому все стараюсь сделать. Хочу быть таким, каким они хотят меня видеть, наверное. Я думаю, Дмитрию это великолепно удается. Даже прямо сейчас он дает интервью с таким трепетом. Прям заметно, что... Да, прям поражает нас своим қарапайымдылығым. Да. Қарапайымством. Қарапайымством, да. Сыпайылықством. Сыпайылықством, да. Әдептілікім. Да. Тәрбиелігім. Тәрбиелігім, да. Өте жоғары деңгейдегі тәрбиелік. На самом деле, Дмитрий человек, который является
персоной, я думаю, государственного уровня в нашей стране. Этому, наверное, подтверждение то, что в Казахском национальном университете, в моем родном, между прочим, открыли бассейн имени Баландина. Вы представляете? Бассейн, целый бассейн. Поэтому скажите, пожалуйста, каково быть, так скажем, обладателем целого бассейна? Каково быть бассейном? Ну, не знаю. Бассейном, наверное, нормально быть. А... Мокровато, да? Ну да, чуть-чуть мокро все-таки. Моют постоянно еще. Ну, я уже говорил, что большая честь быть олимпийским чемпионом, и это, наверное, мечта каждого спортсмена. Но о том, что в мою честь назовут бассейн, я даже не мечтал. Это, наверное, первый случай, когда мечта исполнилась до того, как она к тебе пришла. На самом деле власти нашего города и власти ректорат Казахского национального университета изначально знали, что ты станешь чемпионом. Уже 4 года назад построили этот бассейн и назвали его в честь Баландина. Давайте вернемся к соревнованиям. Да, Жарысқа оралайық. Почему-то и по Евроспорту, и по российским каналам говорили то, что будто бы плавать по крайней дорожке очень сложно. И практически внимания не было, наверное, к этой стороне. И именно в тот момент, в момент победы, вас еле нашли. То есть была фраза «Баландин? Баландин?» То есть это было действительно неожиданно. Что в переводе обозначает «Баландимба»? Да. Действительно ли имеет значение дорожка, да? Ну, дорожка, да, действительно имеет значение. Не зря спортсмены, квалифицирующиеся с худшим результатом, попадают именно на крайние дорожки. Это считается такая неудачная немного дорожка. Но, да, в ней как бы прибивают волнами тебя, и ты не видишь никого из соперников, потому что плывешь с краю. Но в то же время я уже говорил, что мне это, наверное, и помогло. Потому что я никого не видел, и мне приходилось плыть только на результат. Только вот секундомер в голове идет, и я плыву по нему. А в какой момент вы именно поняли, что вы олимпийский чемпион? Потому что мы по телетрансляции заметили то, что некоторое время вы были в каком-то трансе. Вы не могли понять, правда это или сон. То есть Дмитрий был немного ошарашен. Что происходит? Не отрубно. Да нет, на самом деле я сразу понял, что я выиграл. Просто там действительно не видно. Табло довольно далеко находится. И вообще после заплыва в голове каша. Ты просто сначала не можешь отдышаться, а потом уже смотришь на табло, думаешь, о, все, понял. О, все, началась кайфовая жизнь. Замечательно. Давайте поаплодируем. Это истинно чемпионский ответ. Қарапайымдылық деген осы, тәрбиелік деген осы, құрметті достар. Но еще один момент, который мы заметили, мы проанализировали ваши предыдущие заплывы не только на Олимпиаде, на Азиатских играх и на других соревнованиях. Мы заметили то, что у вас есть своя фишка. При победе Дмитрий делает определенные движения. Да, вас, мы прочитали в интернете, вас, оказывается, в своем кругу называют терминатор. Да, действительно, было такое на азиатских играх, когда я выиграл уже 2-е золото, и ко мне мой хороший друг Стас, тоже пловец, подошел, говорит, все, теперь тебе нужна какая-нибудь своя фишка, когда выигрываешь, говорит, обязательно. Давай, говорит, как терминатор, вот так вот, и воду, говорит, и в воду уходишь. Ну и как-то прижилось. Давайте посмотрим на экран, как это все появилось, да? Маленький секр, да? Это некая наша версия к вашей фишке. Нам кажется, все должно быть вот так. Под музыку, смотрите, мы немного добавили музыки, и все Да. изменилось. Правда, я не вижу, где Баландин. Вот он. Вот он, вот он, Харак чемпион, заходит и ваши Астар. аплодисменты, друзья. Мне кажется, не здесь аплодисменты. Сейчас, подождите. Смотрите, что он Вот сделает здесь. сейчас. Запомните, друзья, запомните. Это наш чемпион сделает не раз. И на Олимпийских играх, и на Азиатских, и во всех соревнованиях. Я думаю, Дмитрий... Браво, не деген фишка. Тек қана Дмитрий мен Стастың ойына келген зат қой бұл.
То есть среди друзей вас уже называют Терминатор, да, получается? Или только Стас? Ну, нет, друзья меня так, конечно, не называют, а вообще Стас говорит. Ну, Терминатор как бы это бренд уже. Ты будешь баландинатор. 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 И еще один такой вопрос. Какие были чувства, ну, кроме гордости, может, еще какие-то чувства были, когда вы видели наш флаг выше американского флага и российского флага? То есть это было символично. 3 великие супердержавы Да. на помосте и выше всех Да. Казахстан. Америка, Россия, Казахстан. Америка, Россия, Казахстан. Теперь мы Казахстан говорим именно с этой интонацией после Да. вашей победы. После Казахстан! после вашей победы. Каково это было? Ну, не знаю, кроме гордости и, наверное, счастья от того, что мечта исполнилась. Я Нурсултану Абишевичу говорил, что у меня мечта стать на Олимпийском У меня помосте. вообще мечта увидеть этого человека. То есть увидеть этого человека первая мечта была, а вот стать чемпионом, наверное, вторая, да? Да, я говорил то, что вот мечта стать на олимпийском пьедестале и услышать гимн республики, увидеть, как флаг выше всех поднимается. Ну, непередаваемое чувство, правда. Это желаю каждому, наверное, хоть раз в жизни испытать что-то подобное. А вообще, ну, счастье, наверное, искреннее человеческое счастье о том, что мечта сбылась. Я думаю, мечта сбылась 17 миллионов казахстанцев, которые в этот вечер действительно болели за вас. Еще раз вам спасибо за эти эмоции, за это счастье, которое подарили всей стране. Только что мы говорили про «Терминатор». Я так понял, Стас любитель кино, мы тоже не исключение. Поэтому в продолжении темы мы решили пофантазировать. Раз вы «Терминатор», в принципе, Дмитрий Баландин мог бы принимать участие и в других фильмах. Да, и некоторые киноафиши с участием Дмитрия Баландина выглядели бы именно вот Давайте так. посмотрим первый фильм с участием Дмитрия Баландина. «Баландин в законе». «Баландин в законе». Раньше Это была «Блондинка в законе», казар «Баландин в законе». «Баландин в законе» такой розовенький костюм. Все в тему. «Блондин». Попадание есть. Как вы думаете, еще собачка. Наверное, с собачкой тяжело плавать, да? Ну, вообще собаки неплохо плавают, получше меня, мне кажется, даже. По собачьей. Это уникальный стиль, кстати. Пока не олимпийский, но скоро, думаю, ведут. Ой, он на меня кацамонда. Едем дальше. Следующий. Итак, это по мотивам французского фильма «Высокий блондин с золотой медалью». Был такой фильм «Высокий блондин в черном ботинке». Я думаю, тоже замечательное попадание. Взрослое поколение помнит этот фильм. Еще один фильм про блондина. «Баландин в эфире». Ваши аплодисменты. Был такой фильм «Блондинка в эфире». А это «Баландин в эфире». «Баландин в эфире» Казах Таймс, пожалуйста. Это прямо сейчас происходит, между прочим. Келессе. И вот от Диснея «Лампа Баландина». Все сходится. Даже сюжет все сходится, да? Чемпионом Да. стал, любые желания исполняются. И еще одна афиша. «Баландин дома». Это новогодний Это, видимо, блокбастер. грабители сзади, да? Да, это грабители. Нет, это российские и американские спортсмены. Хотели украсть золото, болмай қалды. Да. Ваши аплодисменты. Вот так бы выглядели фильмы. Қазіргі таңда әншілер де, қарапайым Спортшылар да. спортшылар да киноға түсе беретін болған, да? Сейчас не обязательно быть актером, чтобы сниматься в кино. Есть ли вероятность вообще, что когда-нибудь Дмитрий Баландин станет известным киноактером? Ну, наверное, если пригласят в какой-нибудь достойный, интересный проект, то я не откажусь. Но предпочитаю стать акимом, действительно. Или депутатом, как это обычно называют. Чего вам желаем, наверное, через лет 10, да? Сейчас, наверное, перейдем к актуальному. После вашей победы таблоиды, интернет, фейсбук, социальные сети буквально пестрили новостями о вашей личной жизни, о вашем окружении и, конечно же, о вашем быте, так скажем, да? И одна из главных новостей это было то, что после победы на Олимпиаде немножко изменился
двор, где проживает Дмитрий Баландин. Случайность ли это или как? То есть Акимат Сделали случайно ремонт. подготовился к вашей победе? Такой провокационный вопрос, честно говоря. Ну, конечно, случайно. Так, Случайно? Меня попросили так сказать? Шутим, шутим. ну, да, действительно, двор изменился, сделали дороги, покрасили подъезд. Огромное за это спасибо. Меня встречали соседи, и вообще они там, особенно пожилые люди, они очень благодарны. Там, говорят, ой, Димочка, спасибо большое. Говорит, вот, наконец-то подъезд сделали и так далее. В связи с этим, Дмитрий, вот сейчас снимает камера, не могли бы вы сказать буквально на несколько минут, что вы родом из Туркестана? Пусть там тоже сделают ремонт. Целому городу. Но я сейчас скажу, вы это вырежете, и Да. потом будете везде Да. говорить, что я Я с Акиму вам Туркестана. покажу. У меня сразу прописку заберут, я перееду в Туркестан жить. Ой, какое счастье. Наконец-то там бассейн откроют. На самом деле, действительно, мне кажется, это огромный стимул для миллионов молодых людей. Да. Они все сейчас идут купаться, идут на плавание, в секции плавания, в бассейны, только ради того, чтобы у них двор отремонтировали. Вот так вот скоро с Туркестана чемпионом станет, и все сделают. Без Конечно. проблем. Конечно. Дмитрий, вот мы только что посмотрели сюжет с вашим участием, именно «Заплыв». Честно говоря, мне было сложно найти вас среди этих спортсменов, потому что действительно в вашей экипировке очень сложно определить, кто есть кто. Шын ғой, ана маска киген кезде, басына шапка киген кезде танымайсың кімнің кім екенін, да? Вам как это удается? То есть, или вы по цифрам определяетесь? То есть в шапке вы можете определить там, Майкла Фелпса или Чубкова? Ну да, сейчас можно, у нас уже на шапочках фамилии, флаг страны, так что можно определить. Это просто старая запись, и там так совпало, что у меня шапочка порвалась моя, Ага. а в этой шапочке нельзя было плыть, поэтому пришлось ее вывернуть на другую сторону, чтобы на ней совсем ничего не было. Шапка было на- жыртылғанша жүзген ғой. Насколько, на какое-то трудолюбие, да, до того вот доплавались, что аж шапочка порвалась. Скорость до того такая мощная была, что фук, жүзге пырт ете қалды. Это Бывает же такое. От напряжения. Нам, например, это очень сложно. Вы, если не будет каких-то отличительных знаков, если надписи не будет, вы можете, то есть с легкостью определить, кто есть кто, да? Да, конечно. То есть Фелпса вы можете... Ну да, конечно. Фелпса и так видно, и без шапочки, и в шапочке. Его сразу узнают на бассейне. отличить. Өйткені у него мына жерінде қалы бар. Там же еще, помните, был сын министра Зимбабве, что ли? Это Да. реально было такое? Эфиопии? Ну, я не знаю, кто он на самом деле, но был, да, такой пузатенький спортсмен. Пловец от слова плов, как говорили там. Пловец от слова плов. Ай да чемпион, ай да шутник. Ай да красавец! Дима, Дима, Дима! Мы не зря завели разговор именно о шапочках, потому что для нас это очень сложно. Во время заплыва мы не могли понять. Только по цифрам, наверное, определялись. И прямо сейчас тоже небольшая фантазия на эту тему. Давайте представим наших казахстанских звезд в этих шапочках. Сможем ли мы их узнать? Давайте В очках и глянем. шапочка. В очках и шапочках. В плавательной экипировке. Так. Мне вопрос. Да. Вы должны угадать, кто это. Не Честно знаю. говоря, мы сами затрудняем. Честно, Я не ее, знаю. кажется, узнал. Это девушка, которая поет про вас, про наших чемпионов. Песня у нее есть. Золотой, золотой, я зову. Динас Ахмадиева? Да! Дильназ Ахмадиева! Замечательно, давайте поаплодируем. Вообще другой человек, оказывается, в шапочке. Так. Это Беркут и Аиша. Да! Ты как? Правильно! Ты почему, по очкам или по крыльям узнал? Но Аишу легко было узнать, очки были прозрачны. По глазам. Замечательно. По глазам. Да. По глазам. Так, это кто у нас? Баян Есентаева, кажется. Да. Здесь как узнали? По очкам? Там они большие были.
Дорогие очки, да? Дорогие. У нее, наверное, от Луи Виттон. Да. Плавательные очки от Луи Виттон. И она, заметили, она в платье плавает все равно. И сағатын шешпейді екен ешқашан. Замечательно. Давайте поаплодируем Баян Есентаева. Далее. Это кто? О, это уже человек отнял у Баян очки. Перекупил, так скажем. Да. Нурлан Абдуллин. Нурлан Абдуллин! Абдуллин! Правильно. По бороде, конечно. По бороде, по-моему, легко узнать. Да. О, О, Вот так какие то. стильные очки. мне Такие кажется, няшные очечки. мне кажется, он и в жизни так одевается. Али Укапов. Аля, Капов! Далее. Едем дальше. О, Это тоже деятель, связанный со спортом. В частности, с высокогорным катком Медеу. еще с фамилией Армбаев. Медео Рамбаев. Правильно. Знает, это кто у нас? Это, кажется, Беркут Безаиши, да? Похож, нет. Или это Или- как будто немецкий офицер. Скорее всего, Ка- узбекский офицер. Каска похожа, конечно. Каска, да. Вот, по-моему, плов именно здесь уместно. Да. Алишер Каримов. Правильно. Алишер Каримов. Едем дальше. О, это, по-моему, это смотрите. человек Иди в сюда, иди очках, сюда. он- Вы заметили, как, Муртазы, конечно. вы заметили, как он плавает? Как можно назвать этот стиль? Вот так он плавает. суға жатып жатыр, чик-чик-чик-чик деп жүзіп кетіп кетеді. Или Я- вот- Да, бат- стиль стрекозы какой-то. Или стиль бата. Да, стиль бота. Или он, когда под водой ему жарко, он вот так делает. Стиль Кайрата. Стиль Кайрата, да. Итак, кто это? Кайрат Нуртас. Кайрат Нуртас! У него даже под очками еще одни очки, представляете? Браво! Давайте поаплодируем, Дмитрий Баландин! Қошеметтеріңізбен барлығын бұлжытпай дәл тапты. Жан жақты екен. Иә, жан жақты жігіт екен. Киноға да түсем дейді, ән де тыңдайды екен, мінекей барлығын таниды екен. Қошеметтеріңіз, достар. Ремонт та жасайды екен. Дмитрий, но тем не менее мы сейчас говорим о каких-то хороших чертах ваших, говорим то, что вы чемпион. Бывало ли в вашей жизни, что вы нарушали правила? В эти дни я уверен, то, что про Баландина говорится только хорошее. Есть ли какие-то не совсем приятные черты у чемпиона Баландина? Ну, я не знаю, как бы Я на по жизни камеру говорю. это точно говорить не буду. Ну, так, вроде нет. У Ну, вас я не идеален, но... Но я красавчик. Но так законы не нарушаю вроде. Всё Вы нормально. уверены, что вы никогда законы не нарушали? Ну, да, вроде. Подумайте хорошенько, Дмитрий, это очень провокационный вопрос, Ну. и на вас у нас есть компромат, Дмитрий. Подумайте хорошенько. Ойланыңыз, Дмитрий. Ну, не знаю, вроде так нет. У вас есть автомобиль? Ну, в аварию один раз попадал, бывало. Вот, вот, да. Басқа Есть, да, нәрселер автомобили. ашып Вы частенько на автомобиле ездите? Да. Но мы заметили то, что вы и без автомобиля частенько ездите. Недавно мы обратились к нашим друзьям из полиции. Ассалаумалейкум, жігіттер, қалайсыңдар? Рахмет өткенде жібергендеріңіз үшін. Мы обратились к нашим друзьям из ГАИ, и они предоставили нам сведения о вас. Оказывается, 17 июня этого года наш Дмитрий Баландин без машины превысил скорость передвижения по улице Аль-Фараби. Давайте посмотрим. Пожалуйста. Аль-Фараби. Еще по встречке. По встречке. Еще по встрече. Это же вот вопиющее нарушение. Что такое? Ну, тренер заставил против тренера. как бы не Ты пойдешь, посмотри да. на выражение лица. Дерзкий он, это. Кажется, ты не Алмати, здесь явно чемпионский зуб. Ты как будто сейчас подрежешь и кого-то заберешь таксуишь. Таксанешь. Он еще без прав был в этот день. Ну да, куда ты их положишь? Под шапочку?
Но, тем не менее, я думаю, это была очередная тренировка Димы. Благодаря этой тренировке, на самом деле, Дима и получил, наверное, золотую медаль. Это были очень жестокие условия. Но, тем не менее, спасибо акимату города Алматы за то, что предоставили такой бассейн. Да, длиною жизнь. Давайте поаплодируем. Дмитрий Баландин. Әрине бұның барлығы әзіл. Дегенмен жақын арада Алматы қаласында осындай қызықты оқиға болған. Біздің Алматы ақырындап байқаусыздан Венецияға айналып кете жаздаған болатын. Сол кезде біздің Дима да осылай Алматының көшелерінде осылай жүзумен қозғалған болатын деген қауесеттер бар. Соның бірін сіздерге көрсеткеніміз ғой. Қошеметтеріңіз Дмитрий Баландин. Мы узнали многое, Дмитрий. Қалай ойлайсыңдар? Дмитрий туралы көп нәрсе білдіңіздер ма? Дима! И Дмитрий, от нашей телепередачи, я не побоюсь, наверное, этого слова, от всего Казахстана хотелось бы вам выразить благодарность за подаренные эмоции, за счастье, за первую нашу олимпийскую медаль в этом виде спорта, за эти ощущения неповторимые. Спасибо вам, что именно нам предоставилась такая честь быть свидетелем вашей победы. И от всего Казахстана большое вам человеческое спасибо. Это действительно было потрясающе, триумфально. Я думаю, зрители выкажут свою признательность своими аплодисментами. От всего Туркестана. Спасибо. И в завершении, наверное, вы хотели бы пожелать нашим телезрителям, всему Казахстану признательность или все, что хотите. Вам можно все. Действительно. Ну, хотел бы выразить благодарность еще раз вам за то, что позвали, пригласили сюда. Очень приятная обстановка. Спасибо вам за это. И, конечно, всему казахстанскому народу за ту поддержку, которую вы оказывали не только мне, но и всей сборной Казахстана на этой Олимпиаде. Мы все это чувствуем, и все это слышим, и все это видим. И это помогло нам выиграть. Действительно, спасибо вам огромное. Всем огромный рахмет. Казахстан, алға! Казахстан, алға, құрметті достар! Ну и от нашей передачи для вас музыкальный подарок. Құрметті достар, Дмитрий Баландиннің құрметіне керемет ән. Я думаю, мы все вместе можем потанцевать. Бокстанда алтын алғанбыз, күрестен алтын алғанбыз, жүзуден бірақ ал бар деп күтпедік Димажан. Велоспорттан да алғанбыз, штангадан талай алғанбыз, таң қалдардың сен, бірақ та чемпион Баландин. Чемпион Баландин, жарыстан талай алтын ала бер. Баландин, чемпион Баландин, осылай әркез қуанта бер бізді. Құрметті достар, Дмитрий Баландин Қызық Таймс бағдарламасында. Қызықтың барлығы бізде. Бізбен бірге болыңыздар. Рахмет, Дмитрий.
қорғаймын бар асылын намысын қолдан бермес қазақтың баласын қастерлі алашымын қорғаймын бар асылын намысын қолдан бермес қазақтың баласын қастерлі алашымның қорғаймын бар асылын намысын қолдан бермес қазақтың баласын қастерлі алашымның қорғаймын бар асылын намысын қолдан бермес қазақтың баласын Құрметті көрермендер, жаңа маусым қанша жаңа болса да қызық тайм бағдарламасын өзінің тұрақты қонақтарынсыз елестету мүмкін емес. Сонымен Қызық Таймс бағдарламасының келесі қонақтары еліміздің ең сүйікті жұптарының бірі. Қарсы алыңыздар, Жанболат пен Жазира. Қошеметтеріңізбен! Жанболат, Жазира. Үздік дуэттердің бірі елімізде. Жанболат пен Жазира. Қызық Таймс және көтеріңкі көңіл-күй. Қош келдіңіздер біздің бағдарламаға тағы да. Рахмет. Рахмет. Негізі мінекей жаңа маусымда біздің Жазира ханым мен Жанболат ағамыздың жаңалықтары көп деп ойлаймын. Соның ең негізгісі Жаңа бейне байындарыңыз. Қай әнге? Жан жарма. Жан жарма. Барлықтарыңыз көрдіңіздер ғой, Жалпы енді клиптарыңыздың сюжетіне кеңелетін болсақ, экранға назар аударайық. Сюжет бойынша ең бірінші сіздер қария кездеріңізді көрсетесіздер, солай ма? Одан кейін барып ересек кездеріңіз, одан кейін барып балалық шақтарыңызды көрсетесіздер. Жасөспірім кездеріңіз. Жасөспірім кездеріңіз. Негізі сюжет бойынша философиясы қандай бұл клиптің? Негізі режиссердің идеясы үлкен кісілердің, бірнеше жыл отбасын құрған кісілердің жастық шақтарын еске алып отырып шай ішкені. Негізі шай ғой, демек біздің отбасыны біріктіретін негізгі фактор ол шай ішу. Мәселенің барлығы дастархан үстінде шешіледі. Шай ішіп отырғанда. Үйлендіңдер ма? Шай ішіңдер. Жанболат шай ішпесе де шай ішеміз ба деп айтады да үйде. Бәрімізді жинап алып Бірақ соғып ішіп отырып әңгімелеседі. Бірде біз шай өте денсаулыққа зиян екен дегенде естідік те, шайды қойсақ қайтеді деп ойлағанбыз. Сосын Жанболат айтты, үйге келіп ал шай ішейік деген сөз айтылмаса біртүрлі қоймай-ақ қояйық деді. Дәл қазір Жазира ханым сіздің шай денсаулыққа зиян деген сөзіңізді естіп, экранның ар жағындағы талай апаларымыз қойай айналайын қайдағын айтпайды. Айтып отқан шығар. Шай, былайша айтқанда шай, connecting people. Немесе шай, жанға май. Шай, көңілің жай. Негізі мына слоганды жігіттер тобындағы Айдарға бере салу керек деп ойлаймын да, реклама жасап ұра берсе болады. Жалғастырамыз. Негізі осы клиптің сюжеті бойынша 3 кезеңді көрсеткен. Негізі отбасының жасөспірім, ересек кезі, одан кейін қария шағы. Дегенмен осы жерде бір нәрсе жетіспейтін сияқты. Яғни қария бар, ересек бар, жасөспірім бар. Бірақ
балалық шақ. Осы жұптың сәби кезі көрсетілмеген да. Сондықтан біз арнайы осы клиптің жалғасын түсірген болатынбыз. Назар салып экранға. Былайша айтқанда бізден толықтау. Аяулым менің, жан-жағым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Ағарып атқан таңдарым менің, Тек сені мен адайлы сәнді ардағым менің. жан-жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Керемет, керемет. Негізі осы сюжетпен толықтыруға болады бұл бейнебаянды. Қошеметтеріңізбен, достар. Дәл қазір менің ойымша осы ән сахнада орындалатын болады. Дегенмен әнді орындамастан бұрын біз сіздерді Құралақан жібермей сынға салсақ деп отырық. Былайша айтқанда ол сын сіздерге жақын деп ойлаймын. Бұл жай ғана қарапайым қазақтың мақалдары. Бірақ бұл мақалдардың бір ерекшелігі бар. Мақалдардың жауабы сіздердің өздеріңіздің әріптестеріңіз. Былайша бұл ойынымызды біз жұлдызды жұмбақ деп атадық. Яғни жұлдызды жұмбақтарды қоямыз, сіздер оларды шешіп тауып көресіздер. Келсесіздер ме? Келсеміз. Ендеше қошеметпен бастайық, достар. Алғашқы жұмбақ әні тойдан қалмайды, аспаннан жұлдыз санайды. Абай Бегей. Бәрекелді, бірден тапты. Жердің жүзін шарлайды, саксофонсыз болмайды, көліксіз де пойызсыз, аяғы оның талмайды. Серік Ибрагимов. Дұрыс. Бәрекелді. Мінекей мынау керемет жұмбақ. Шаш бояйтын жігіттер, бұл қандай топ біліп көр. 91. 91. Кеттік, мынау. Болмаса да бас киім, тастамайды әш кейін. Қайрат Нұртас. Бәрекелді. Мұқасан. Мұқасан ағамызда келеді негізі. Толқытатын талай тойдың теңізін, тауып көрші Қайрат Нұртастың егізін. Толқытатын талай тойдың теңізін, тауып көрші Қайрат Нұртастың егізін. Төреғали. Ернар Айдар. Кеттік, келесі. Ұстарамен алынбас, шашы ұзын лавилас. Лұқпан Жолдас. Арғары жаластырақ, тыңдайсың жаның өртеніп, сол жігіттің төртеуін. Біреуінің бойы ұзын, сәл аласа үшеуі. Кәне? Меломентова. Меломентова. Кеттік, әрмен қарай жалғастырамыз. Ұрмай, соқпай жылатады, ханшайымдар ұнатады. Ханшайым мамау. Ғаділбек Жанай. Ғаділбек Жанай. Мұнаны бірден табатын сияқты, аласа ғана бойы бар, күнде кешке той бар. Сейфуллин Жолбарыс. Сейфуллин Жолбарыс. Кеттік, әрмен қарай. Үшеуі болып елге ән айтты, еңбегін халық еледі. Ансамбль деп бүгінде таниды қазақ елі оны. Музарт. Рамбул. Анасының дауысы тым керемет. Баласы да ән шырқар біргелік деп. Роза Рымбаева. Әли Оқапов. Дұрыс айтасыздар. Келесі кішкене эстрададан ауытқыған кішкене жұмбақтарымыз. Кеттік. Бір соққымен зырқаққан, қарсыласын қиратқан. Спорт жағынан. Көп қой бізде. Геннадий Головкин. Геннадий Головкин бір соққымен зырқаққан, қарсыласын қиратқан. Бәрекелді. Келесі жұмбақ жұдырықпен тарылтты. Қарсыластың тынысын екінші орын алса да, бірінші орын біз үшін. Кән. Фильм үшінде тұрған қаш. Жұдырықпен тарылтты, қарсыластың тынысын екінші орын алса да, бірінші орын біз үшін. Мен ойымша екі азаматты айтуға болады. Бұл жұмбақтың шешімі ретінде. Екеуінде айта салайық, енді ренжіп қалады. Өздеріңе айта салыңыз. Жарайды. Өздеріңе айта салыңыз. Сыпырласыңызшы маған. Василий Левит дейді. Дәл тапты. Василий Левит және Әділбек Ниязымбетов келсесіздер ғой. Біз үшін бірінші орын. Келесі қанша ару болса да, елге күміс әперген. Қолдарымен нәп-нәзік зіл темірді көтерген. Мен емес, бірақ Жазира. Менің тоска. Менің жерлесім.
Жазира Жаппарқұл, қошеметтеріңіз достар. Бойз бенд десе бұл күнде, олар еске түседі. Шай шығарды біреуі, ән айтып жүр үшеуі. Айдар, жігіттер добы. Бәрі келді. Ерғали Абдраимов, продюсері. Ал, мынау енді кішкене қиындау болар сіздерге. Өтте қиын. Өнер жолы екеуін табыстырды. Жас жанұя үшін де нағыз үлгі. Жан-жарым деп әулетіп ән айтса, махаббатқа бөленеді жанымыз. Қыз жібекпен төлегендей ғашықтар, ал ендеше кім екенін табыңыз. Кәні. Менің ойымша көрермендер көмектесетін сияқты. Иә, оны барлығымыз бірге айтайық. 1, 2, 3. Дұрыс, Жанболат пен Жазира, қошеметтеріңіз. Ендеше құрметті достар, Қызық Тайм сахнасында Жанболат пен Жазира арнайы сіздер үшін. Қабыл алыңыз. Тағдырым сынаған кезде, биіктен құлаған кезде, жаныма тыныштық таппай, жүрегім жылаған кезде, сен өзің тірегім болдың, тәңірден тілерім болды, аялап алақаныңда, жанымның шын емі болды. Аяулым менің, жан-жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Ағарып атқан таңдарым менің, тек сенімен жаным арайлы сәнді. Ардағым менің, жан-жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Ағарып атқан таңдарым менің, тек сенімен жаным арайлы сәнді. Жаңылсам жолымнан кейде, сен өзің шырағым болды. Шөлдесем сусыным қанбай, мөп-мөлдір бұлағым болды. Шалқысам көңілім тасып, шырқайтын жырәнім болды. Өмірде адаспай тапқан, сен менің сыңарым болды. Аяулым менің, жан-жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Ағарып атқан таңдарым менің, тек сенімен жаным арайлы сәнді. Ардағым менің, жан-жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Ағарып атқан таңдарым менің, тек сенімен жаным арайлы сәнді. Аяулым менің, Жан-жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Ағарып атқан таңдарым менің, тек сенімен арайлы сәнді. Ардағым менің, жан-жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Ағарып атқан таңдарым менің, тек сенімен жаным арайлы сәнді. тек сенімен жаным арайлы сәнді.
Қызық Times Pictures және Қызық фильм кинокомпаниясы ұсынады. Дөнерлі жігіттер және қума таланттар шығармашылық бірлестігінің қатысуымен. Сұлтан Сүлейман Брат. Жоғалған сақал хикаясы. Мынау не? Сақалым қайда? Махидевран! Махидевран! Сұлтан Сүлейман. Жербет. Сізге не болған? Не болды? Махидевран, мынаны көрдің бе? Менің сақалым қайда? Сақалыңыз зарядкада тұрған жоқ па? Жоқ, онда менікі тұр. Қане тамырын тексеріп көрейін. Сұлтан Сүлейман, мен шынымды айтып тұрмын. Сен өтірік айтып тұрған сияқтысың, тамырыңды әкел, тексеріп көрейін. Давлениең көтеріліп кетті ғой. Доллармен бірге давление де көтерілетін болды ғой соңғы кезде. Давлениең қанша? 185 қой. Хюремді шақыр. Хюрем! Хюрем! Не мене сонша айғайлай бересің? Нормально бір қазақский сериал көрсетпедің ғой. Сол қазақша сериалдан басқа көретін түк жоқ па? Өзіміздің түріктің сериалын көрмейсің бе? Ой, сіз де қызықсыз ғой. Біздікілер түсіре алмайды. Сериал көріп миың шіріп кеткен. Не айтып тұрсыз? Өзіміздің түріктің сериалдарын көрсейші одан да. Сериалдар көп қой, мысалы. Анкара менің алғашқы махаббатым, Денис Тен, Бандын қуған бері Иван деген. Оны қойшы, сақалды көрдің бе? Олай болса, маған Анкарамыз Анкараның ішкі істер бөлімшесінің бастығы Ибрагим Пашаны шақыр. Паша! Паша! Шақырдыңыз ба, Сүлейман брат? Не болған? Шаш қысқансыз ба? Қайдағы шаш, сақалыңды бере тұрш, бір-ек күнге. Бере алмайым. Ренжімеңіз. Братандікі ғой. Дөнер орсын, братандікі. Өзімдікін жуып қойған едім, сөйтіп. Кепкенше братандікін кейіп кеткен. Менікі емес дейін. Одан да барып, дөнер жеп қайтпаймыз бе? Не? Жоқ, қоя беріңіз. Атам түрік айтпақшы. Дөнер алды қызыл тіл. Жігітке 7 дөнерде аз демекші барып, дөнер жеп қайтпадық па? Жай, қоя беріңіз. Іштеңіміз. Не тұрсын мынау? Кіріңдер. Дөнерге желание жоқ па әлі, брат? Қалай қарайсыз дөнердің? Қайдағы дөнер? Сақалды не істейм? 50 жыл бірге жүрген еді. Кішкентайдан бірге өскен сақал еді. Сұлтан Сүлейман, брат. Сұлтан Сүлейман, брат, сіздің сақалыңыз таптық. Кіргізіңдер, тез! Дөнер әкемедіңдер ма?
Көтеріңдер басын. Сақал менде. Енді мен Сұлтан Сулейманмын. Сұлтан Сулейман, брат, менің сізге жалғыз сұрағым бар. Бүгін дөнер жейміз ба, жемейміз бе? Фильмді қазақ тілінен қазақ тіліне аударған Қызық фильм киностудиясы. Арнайы қызықтаймыз үшін. Жалғасы бар. Ал, жаңа маусым құтты болсын. Жаңа маусымның тұсауы кесілді деуге болады. Иә, жаңа маусымның алғашқы саны осымен өз мәресіне жетті. Иә, өкінішке орай өз мәресіне жетіп қалды. Қорыта келе айтарымыз спорт денсаулық кепілі. Сонымен қатар спорт табыстың көзі. Иә, егер де болашақта балдарыңыз керемет су жаңа автокөлік мінсін десеңіздер, балдарыңызды боксқа беріңіздер. Егер балаңыз аяқ астынан $250,000 байлыққа кенелсін десеңіз, балаңызды ауыр атлетикаға беріңіз. Егер де балаңыздың
үйінің алдындағы ауласы көптен бері ремонтталмай, ремонт жасасын десеңіздер, балаңызды жүзуге беріңіздер. Ал егер әрдайым көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын десеңіз, жексенбі сайын 18:30 хабарда балаңызбен бірге қызықтаймыз бағдарламасын көріңіздер. Қоштаспаймыз, келесі кездескенше дейміз. Марат Оралғазин, Мырзабек Еркебұлан, Заратуштра бэнд тобы. және көтеріңкі көңіл күй.